Армысыздар, аймақтың бастарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурда аудармада Айгүл Жұмаш қызы. Алдымен аңдатпа. Егер мен депутат болсам, праймериздің кезекті кезеңі басталды. Нұр Отанның партияішілік сайлауына қатысып жатқандар арасында ашық дебат өтіп жатыр. Тілдерімен қолдары тыйылатын болды. Отбасы мүшелерін балағаттап, қол көтергендерді 15 тәулікке дейін қамау ұсынылды. Бүгін мәжілісте отбасылық жанжалдар туралы заң жобасы қаралды. Ұрлық түбі ұрлық. Кербұлақ ауданында өзгенің малын ұрлағандар ұсталды. Егер де мен депутат болсам, өмеге шыққан әрбір үміткер сөзін осылай бастап, өзінің азаматтық ұстаным мақсаттарын жариялай бастады. Бұл Нұр Отан праймеризіне қатысып жатқан кандидаттардың партияішілік сайлауының кезекті кезеңі. Елде үгіт-насихат жұмыстары шеңберінде үлкен дебаттар басталды. 30-шы қыркүйекке дейін жалғасады, ашық форматта жүріп жатыр. Біріне Нұр Отан партиясы Алматы облыстық филиалының төрағасы Амандық Баталов арнайы барды. Депутат мандатынан үміткерлер тарапынан маңызды ұсыныстар, ұстанымдар бар жоғына құлақ салды. Назар аударарлық ұтымды идеялар іздеді. Бұл жолы бақ сынаған 6 үміткердің басым бөлігі әлеуметтік сала жоқтаушысы, қолдаушысы болғысы келетін көрінеді. Өз тұжырымдарынша саладағы ең осал, ең өткір деген проблемаларды көтерді. Түйінін шешу жолдарын ұсынды. Экология, білім, спорт және жастар мәселелеріне де қамтығандары бар. Алайда кейбірі бүгінде Алматы облысында атқарылып жатқан жұмыстар тұрғысында хабарсыз екендіктерін байқатып алды. Үміткердің бірі, мәселен, қысқы спорт түрлерін дамытып, аймақта мұз айдындарын салуға атсалыспақ екенін айтты. Амандық Ғаббасұлы жетісу жерінде қысқы спорт әлдеқашан даму алғанын, бұл күндері мұз айдындары қалада да, далада да таңсық дүние емес екенін аңдатты. Әрі климаттық өзгешеліктерде бұл бағытта аса үлкен жобаларға қолайлы еместігін жеткізді. Спорта мен ойлайм, маған да көп адам ұсыныс жасаған хоккейнің нені салайық деп. Но мы южный город все равно. Общий спортивный біз анау жастарды салдық қой, керемет. Иә, ол жерде 24 000 квадратный метр 12 зал бар. Соның ішінен қаншама чемпиондарымыз шықты. Вот. Қазір мынау плавательный бассейн. Қаншама адам хотят вот именно плаванием заниматься. Поэтому мынаны салдық. Просили велоспорт, просили вот зимний вот это. Но бәрі рет-ретмен келеді. Келеді, бюджет не безграничный. Жалпы Алматы облысында праймеризге қатысушы 1064 кандидат бар. Қазір 178 топта пікірсайысқа түсіп бақ сынауда. Үздіктері қазан айының басында анықталатын болады. Осы тұста өңір басшысы депутат болып халық игілігі үшін қызмет етем деушілерге сәттілік тіледі. Маған өте ұнады. Ертең сіздер депутат болғанда у вас появится аудитория. И вас будет, сізді уже халық тыңдайды. Бізде қазір 360 да, 360 депутат, сосын 45 облыс деңгейінде и сосын 8 кандидат мәжіліске мына дебаттарда қатысып жүр. Поэтому лучше из лучших должны. Барлығыңызға сәттілік тілеймін. Індет кезінде де ілгерледік. Алматы облысында соңғы 8 айда 348 миллиард теңгеден аса инвестиция тартылды. Өткен жылмен салыстырғанда 12%-ға өсім бар. Аймақтың инвестициялық қоржынында 469 жоба бар, оның 279-ы жұмыс үстінде. Пандемия туғызған кедергілерге қарамастан, биыл өңірде 72 жоба іске асуы тиіс. 5800 жұмыс орны ашылады. Бүгін үкімет басшысы Асқар Мамин ел өңірлеріндегі инвестициялық ахуалды талқылады. Ақпаралды қомақты үлес қосып жатқандар алды Алматы облысы. Биыл жыл соңына инвестиция көлемін 711 миллиард теңгеге жеткізу жоспарда. Ілкімді жобалар көп, бастылары қатарында ел президенті құлағдар германиялық Бауман компаниясы қолға алған жетісу қой комбинаты бар. Бүгінге келісім шарттар негізінде 70 гектар жер бөлінген, инфрақұрылым жүргізіліп жатыр. Жоба құны 10 миллиард теңге. Нысан салынса, жылына 30 мың тонна қой етін өңдейтін болады. Жалпы айтқанда Алматы облысы инвесторларға ең тиімді жер деп санаймыз. Сондықтан біздің басты мақсатымыз соларға жаңағы жағдай жасап, көмектесіп, сол жоспарларды ойдағыдай іске асыру болып табылады. Биыл мысалы бізде Сокол дейді автодром қосылады, одан басқа жаңағы күн электр станциясы, Іле ауданында жаңағы Мистраль деген күн электр станциясы.
Енді отбасы мүшелеріне қол көтермек түгілі балағаттап, тіл тигізіп ар ұжданын төмендеткен азаматтарға 5-10 тәулікке дейін, ал қайталап бұзған жағдайда 15 тәулікке дейін әкімшілік қамауға алынуы мүмкін. Осындай құқық бұзушыларға арналған заң жобасы бүгін мәжілісте талқыланды. Депутаттар отбасылық жанжал шығаратындарды 30 күн бойы жәбірленушімен кездестірмеуді ұсынды. Былтыр зорлық-зомбылық туралы заңға өзгерту еніп, қамауға алу бекітілген болатын. Бірақ іс жүзінде неге орындалмады? Астаналық тілшіміз айтады. Жыл басынан тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты 130 мыңға жуық өтініш түскен, оның 2,5 мыңына қылмыстық іс қозғалған, 30 мыңға жуығы әкімшілік санатында. Жәбірленушілердің көбі әйелдер мен балалар, сөйте тұра көбісі шағымынан бас тартады. Әйел кешірімшіл, еркек ұмытшы. Былтыр ғана осы 27-ші желтоқсанда 3 сөткіден 5 сөткі ұзартырдық, бірақ та енді осы бап бойынша сол 5 сөткен өзін алып атқан адамдар жоқ. Бәрі бір сүткі. Неге дейсіздер қой? Өйткені бір сүткі бойынша жаңағы осы бұзақы адамды алып келет, 24 сағатқа қамауға бүгін егер қамау көрсетілгенде ұстауға мүмкіндігі бар, ішкі істер органдарды 24 сағат ұстайды. Сосын сотқа берген кезде жәбірленушілер келіп, отбасы келіп, кешірім сұрайды да, сондықтан жаңағы отырған мерзімін қамауға деп саналады да, бір сөтке беретті, сомен осыны тоқтатылады. Осыған байланысты учаскілік полицей зардап шегушінің кешіріміне қарамастан өздігінен шешім қабылдау керек дейді депутаттар. Ал депутат Зағипа Балиева отбасылық құндылықтарды дәріптеп, күн сайын мониторинг жүргізіп отыратын жаңа министрлік ашатын кез келді деп есептейді. Что сегодня занимаются несколько министерств вопросами семьи, детей и молодежи. Елімізде отбасы, балалар және жастар істерімен айналысатын 18 мемлекеттік мекеме қызмет етеді. Енді арнайы министрлік ашатын уақыт келді. Жаңа ведомство жанұя құндылықтарын дәріптеп, күн сайын мониторинг жүргізіп отырады. Өкінішке орай, қазір ажырасу көрсеткіші де 22%-ға өсіп кеткен. Осыған байланысты отбасылық сот жүйесі де құрылуы тиіс. Сонымен депутаттар кешірім сұрау тек бір рет болуын, екінші рет қайталанса, бірден қамау тәртібінің дереу іске асырылуын қолдайтын жеткізді. Осылайша мәжілісмендер заң жобасының өзгертулерін бірінші оқылымда мақұлдады. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Жолдаудағы тапсырмалардың бірі цифрландыру, осы мақсатта Алматы облысында жүйелі жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мәселен, өңірдегі геоақпараттық жүйені алайық, өңірдегі үш қаланың электронды жер картасы әзірленді. Ал келер жылы 5 аудан орталығының жер аумағы цифрландырылады. Сондай-ақ Алматы облысында пайдаланылмай жатқан жерлерді анықтау мен игеру жұмыстары белсенді жүріп жатыр. Өңірдегі цифрландырған үш қала Талдықорған, Текелі, Қапшағай. Енді дәл осы шаһар тұрғындары үшін жер учаскесін сату, сатып алу, кезекке тұру жолдары екесе жеңілдейді. Яғни жер қатынастары мен сәулет құрылысы саласындағы 16 мемлекеттік қызмет электронды жүзеге асады. Оның ішінде 10 жер қатынастар саласындағы және де 6 сәулет және қала құрылысы саласындағы қызметтер. Бүгінгі таңда жұмыстар толығымен аяқталып, цифрлық технологиялар басқармасымен ақпараттық қауіпсіздік мәселесі келісу үстінде. Жалпы дәл осы кешенді электронды жер картасын әзірлеуге облыстық бюджеттен 509 миллион теңге бөлінген. Келер жылы да дәл осылай өңірдегі геоақпараттық жүйені оңтайландыру жалғасады. Қаржы бөлініп, 5 аудан орталығының электронды картасы әзірленбек. Тізімге енген елді мекендер қатарында Ұзынағаш, Талғар, Қаскелең, Есік, Өтеген Батыр сынды аймақ орталықтары бар. Бұл жұмыстарды іске асыру мақсатында мемлекет қызмет алу уақыты қысқартылады. Бұрын жер учаскесін беру мәселесі 3 ай мерзімде қаралатын. Ал қазіргі таңда бұл мерзім 20 күнге дейін қысқарады. Және оның сапасы жақсарылады. Және де сыбайлас жемқорлық тәуекелдері төмендейді. Алматы облысында жер кезегі тізімінде 154 мыңнан аса азамат бар. Кезегін күткендердің басым бөлігі Талдықорған, Іле, Талғарлық тұрғындар. Әр қайсысында 28 мыңнан аса адам жер алудан үмітті. Егер өңірдегі жер ақпараттары толықтай цифрландырылса, жетісулықтар кезегін онлайн көре алатын болады. Жолдауда мемлекет басшысы айтқан цифрландырудан өзге ауыл шаруашылық жерлерін игеру мәселесі де бар. Осы бағытта Алматы облысындағы жердің пайдалануы мен қорғалуын бақылау басқармасы ілкімді істер атқарып жатыр. Өткен жылдары
Облыс көлемінде бізде 808 мыңдай пайдаланбаған жерлер анықталған болатын. Енді қазіргі уақытта соның 110 мың гектары қазір қайтарылды. 38 мың гектар жаңағы иесіз мүлік ретінде тіркеуде тұр. 588 гектар жерлер уже ауыл шаруашылық айналымына енгізілді. Жергілікті атқарушы органның бақылауында тұрған 71 мың гектар бар. Жерді тиімді игеру мен пайдалану бойынша жергілікті жер инспекциясы тиісті жұмыстарды жүргізіп жатыр. Аудан мен аймақтардағы мамандарының басын қосып, саладағы олқылықты мәселелерді талқылауды ұмытпайды. Бұл жолғы кезекті кездесуде олар мемлекет басшысының жолдауындағы жерді пайдалану, жер заңнамасын сақтау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәселелерді жою бойынша кеңес өткізді. Жиналғандар пікір білдіріп, ұсыныстарын жеткізді. Меруерт Қыдырбайқызы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Семей қаласындағы Абай жолы аллеясының құрылысы аяқталып қалды. Алматы облысы әкімдігінің қолдауымен салынып жатқан саябақтағы жұмыстар 80%-ға біткен. Аллея Абай атамыздың 175 жылдығына арнап салынып жатыр. Облыстан барған делегация мүшелері көне шаһардағы көрікті орынның куәсі болып қайтты. Бұл Семей қаласындағы Абай жол аллеясы 20 жыл қараусыз жатқан, қазіргі уақытта құлпырып, қала көркіне көрік қосып келеді. Шаһарға сапарлап келген қонақтарды өзіне тартып тұрар гүлзар баққа айналған. Саябақтың жеті жеріне ақынның тасқа қашап жазылған қара сөздері мен өлеңдері қойылған. Абайдай данасын, абайдай кемеңгерін насихаттау мақсатында. Әуезов көшесінің бойындағы мына үлкен аллеяны біздің облыс өз қаржысына ремонттап, осы юбилейге қарсы өткізіп беруді қолға алып жатыр. Көріп отырсыздар, мынау біткен жері үлкен аллея, ары қарай жалғасы былай қарай жалғасып жатыр. Осында кеп қарап жатырмыз, сөйлесіп жатырмыз, халықтар разы әзірге жасалып жатқан, осы істеліп жатқан шаруаға. Жалпы аллеяның ұзындығы 2 шақырымнан асады. Оған облыстық бюджеттен 714 миллион теңге бөлінген. Қазір мұнда жұмыстың нақ қызған шағы. Аумағы абаттандырылып, 300-ден аса жарық шамдар орнатылуда. Сондай-ақ 400-ге жуық көшеттер отырғызылған. 1 километр 400 метр велосипед жолағы, одан 4 балалар ойын алаңы, 4 спортпен шұғылдану, воркаут дейміз, воркаут алаңын қарастырылған. Құрылыс монтаж жұмыстары осы 20-шы жылдың мамыр айынан басталды. Енді қазір осы қазан айының аяғына бітуі керек құрылыс монтаж жұмыстары, бірақ мердігер мекеме одан ерте уақытта бітіріп қолданысқа береміз деп уәде беріп отыр. Абай жол аллеясының Мұхтар Әуезов көшесінің бойынан салынуы тегін емес. Мұхтарды әлемге танытқан Абай жолы болса, Данабайдың әдеби тұлғасын елесінде қалдырған жазушы Әуезов болатын. Медет Жұмабай, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда Ұлы Отан соғысының ардагері Нәукен Суанбайұлына ескерткіш тақта орнатылды. Тағзым тақтасы қоғам қайраткері соңғы жылдары өмір сүрген көп қабатты үй қабырғасына ілінген. Бұл игілікті іс қалалық ардагерлер кеңесінің бастамасы. Оған қала әкімі қолдау көрсетіп отыр. Нәукен Суанбайұлы 1922 жылы Алтынемел өңірінде туған. Ол 1942 жылы әскер қатарына алынып соғысқа қатысады. Сол жылы жараланып 1944 жылы екінші топтағы мүгедек болып әскерден оралады. 30 жыл колхоз совхоздарда басшылық лауазымдарда болған. КССР-дің жоғары советінің құрмет грамоталарымен марапатталған. Шара аясында Нәукен Суанбайұлы жайлы естеліктер айтылды. Танымдық іс ұлы жеңістің 75 жылдығына орай жүзеге асырылып отыр. Атап өтерлігі, қала бойынша мұндай ескерткіш тақта ерекше құрметке лайықты 28 тұлғаның үйіне ілінетін болады. Баса бір айтатын мәселе, оғысы союздың кезінде, одақтың кезінде жаңағы ауыл шаруашылығының үздігі деген үлкен жаңағы марапатқа ие болған. Ол уақытта ондай марапаттар тегінен берілмейтін. Сондықтан мен ойлаймын, бұл өте бір жақсы мәселе болды. Қойылғаны бала шағасына, артында қалған ұрпағына ол үлкен жаңағы жақсы дүние. Австралияда белгісіз себептермен киттер қырыла бастады, ал Швейцарияда Нобель сыйлығын табыстау жаңа форматта өтетін болды. Ақштағы Тесла компаниясы нарыққа жаңа электромобильдер шығаруды жоспарлап отыр. Осы және өзгеде әлем жаңалықтары келесі топтамада.
Тесла арзан электромобильдер шығармақ. Бұл жайлы компания басшысы Тесла акционерлерінің жиынында хабарлады. Илон Маск жаңа көліктің құнын 25 000 долларға бағалап отыр. Автомобильдер алдағы 3 жыл ішінде жасалып шығарылады. Мамандар айтуынша, ол да пилотсыз жүретін болады. Максималды жылдамдығы сағатына 320 шақырым. Сонымен қатар америкалық кәсіпкер осы жылы көлік шығарудың көлемін 40%-ға көтеретінін мәлімдеді. Бұл шамамен 514 000 көлікті құрайды. Нобель сыйлығын табыстау жаңа форматта өтетін болды. Енді медальдар мен дипломдар лауреаттарға олардың елдеріндегі елшіліктер мен университеттер арқылы қауіпсіз түрде беріледі. Осылайша олармен онлайн режимде байланыс орнатылады. Жаңа формат аясында Стокгольмде телевизиялық студия құрылып, оған шектеулі адамдар қатысады. Айта кетсек, коронавирусқа байланысты 10 желтоқсанға жоспарланған дәстүрлі Нобель сыйлығының салтанатты рәсімі өткізілмеді. Мұнда химия, әдебиет, медицина және физика, экономика салалары бойынша ряттарды марапатта жоспарланған еді. Ал Австралияда жағада қайрандап қалған 250-ден астам киттің 25-і арам қатты. Сүтқоректілердің гринт деп аталатын бұл түрін құтқарушы мамандар аман алып қалу үшін қолдан келгенін жасауда. Дегенмен, олар әлі де жағалауда жатыр. Құтқарушы мамандар оларды теңізге жіберіп жатыр. Айта кетейік, соңғы уақытта киттер мен дельфиндер жағаға жиі шығып қалатын болған. Ал басы қатқан ғалымдар мұның себебін дөп басып айта алмай отыр. Топтаманы ғалымтор ақпараттар арқылы дайындаған Несіпбек Мадина, Жетісу телеарнасы. 8 қырлы, 1 сырлы талдықорғандық Бауыржан Өмірәлінов ұстаздық жолында жүрген азамат. Түлектерді ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындайды. 25 жасында көру қабілетінен айырылса да тағдыр тауқыметіне мойымады. Басына түскен қиындықты әрдайым жеңе білді. Енді ол праймеризге қатысып саяси додада бағын сынамақ. Бауыржан Өмірәлінов мұғалім. Қазір оқушылар сарайында тарих пәнінен сабақ береді. Шәкір тәрбиелеп жүргеніне 4 жыл болыпты. Көз жанарынан айрылса да, мамандығына адал. Білімі мен білігін ұштастыра біледі. Балаға барын салған соң, оқушылары да озат. Талапкерлерінің дені Нью-Йорк, Мәскеу сынды ірі қалалардың үздік оқу орындарында грантта оқиды. Ұстаздық жолда жүрген оның мақсаты отандық білім саласын дамытуға күш салу. ОБТ тапсыратын кезге дайындықты дайындыққа мен өзімнің арнайы авторлық бағдарламамды ойлап таптым. Осы методикамды бұл жадыны дамытады, ақыл ойды үлкейді, ойлануды қалпын күшейтеді баланың. Жігері жасымаған зағип жан өнерден де құралақан емес. Фортепианода ойнайды. 7 жыл болыпты. Жанына серік етіп келеді. Күй сандықтан шыққан әуендер жанымды тербейді, дейді ол. Ұстаз Бауыржан сабақ барысында халық педагогикасын жиі пайдаланады. Соның бірі бес тас ойына. Айтуынша, бұл ойын баланы жылдамдық пен қағылездікке икемдейді. Әрі сабақ арасында ой сергітуге мүмкіндік дейді. Жалпы бұл қазақ халқының ұлттық ойындарының бірі бұл саналады. Бес тас ойына біз... Бауыржан Өмірәлінов балалардың есте сақтау қабілетін дамытуға да баса назар аударады. Жады жұмысын жақсарту мақсатында түрлі әдістер ойлап тапқан. Соның бірі мынадай. Оқушы қос қолымен қатар жазады. Сол қолыменен жаттап келген өлеңін, ал оң қолымен көбейту кестесін жазады. Сондай-ақ сол сәтте үйге берілген тақырыпты да баяндап үлгеруі тиіс. Маманның айтуынша, мұндай ерекше әдісті толықтай меңгеру үшін 4 ай уақыт қажет. Қос қолымен қатар жазуды ғылымда амбидекстрия деп аталады. Қағандық атын алады, яғни елхан атағын алады. Сөйт, солай өздері дами бастайды. Осы жылы мектеп бітірдім, және мектеп бітіргенде ұбт тапсыру керек. Сол ұбт-да мен жоғары бал жинауыма, және де басқа еске сақтау қабілетімді дамытқан Бауыржан ағайға рахмет. Себебі Бауыржан ағай көптеген методикалармен бізге өзінің әрбір үйренген нәрсесін бізге үйретіп отырды. Тән кемдігің түгемес, жан дүниең мүгедек болмасын, дейді Бауыржанаға. Мұндай адамдар санатына ол мақсат мүддесіз, өмірге құлшынысы жоқтарды жатқызады. Сондықтан да болар, алдымен білімге, өнерге, жалпы өмірге деген ынта жігерін оятады. Шәкірттеріне қалаулы болуының құпиясы да сонда. Мадина Несіпбек, Мади Бойбосынов, Жетісу телеарнасы.
Кербұлақ ауданында біреудің малын басып айлығылғысы келгендер құрықталды. Жергілікті тұрғын полиция қызметкеріне жайылымнан 6 сиырын біреу алып кеткенін хабарлап ар жазыпты. Жедел іздестіру барысында 25 және 29 жастағы екі азамат ұсталды. Тергеу барысында күдіктілердің аудан орталығы маңындағы автожол бойында жайылып жүрген сиырларды ГАЗ 53 көлігіне тиеп әкеткені анықталған. Ұрлықтың ізін жасыру мақсатында олар ірі қараларды Көксу ауданына апарып, өзге біреуге арзан бағаға сатып та үлгеріпті. Күдіктілердің бұған дейін қылмыстық жауапкершілікке тартылмағаны белгілі болды. Қазір осы іске қатысты сот алды, тергеу жүргізіліп жатыр, ал ұрланған мал иесіне қайтарылды. Өз күшімізбен іздеп көрдік. Екі апта іздедік, енді екі аптаға жуық. Өзіміз таба алмайтын болғаннан кейін мына полиция қызметкеріне жаңағы жүгіндік. Арызымызды қалдырғаннан кейін бір 2-3 күннің арасында осы малымыз табылды. Жаңағы біз ризамыз, қорамызға жаңағы аман есен сол алты басымыз оралғанына. Осы полиция қызметкерлеріне, осы Кербұлақ ауданының жаңағы полиция қызметкерлеріне алғысымыз шексіз. Осы 42 айында ғана біз Кербұлақ аудандық полиция бөлімінің қызметкерлерімен жаңағы облыстық департаменттің қызметкерлерімен бірге 4 адамды 4 күдіктіні қамауға алдық. Оның ішінде жаңағы 4-еуінің де қылмыстары ауыр дәрежелі қылмыс болып саналады. Сондықтан олардың жаңағы 5 жылқы ішінде 6 ірі қара мал және 6 ұсақ мал иелеріне қайтардық. Жыл басынан бері Талдықорған бойынша 23 өрт тіркелген. Бұл туралы қалалық төтенше жағдайлар бөлімі басқармасының орынбасары Манат Тұрманов мәлімдеді. Айтуынша, өткен жылу беру маусымынан салыстырғанда өрт саны 47% азайған. Бұл кешенді алдын алу шараларының нәтижесі. Улы газды анықтау мақсатында 1600-ден аса тұрғын үйге арнайы қондырғы орнатылыпты. Сенсорлы құрылғылардың дені әлеуметтік осал топқа жататын тұрғындар үйіне тегін қосылған. Мамандар 21200 үйді аралап, 36 мың адамға нұсқаулық таратты. Қауіпсіздік шараларын насихаттады. Аралау барысында 197 мың ереже бұзу дерегі анықталып, 72 мыңы қалпына келтірілді. Мұндай шаралар 2020-2021 жылғы жылу беру маусымы аяқталғанша жалғаспақ. Zoom мобильдік қосымша арқылы жаңағы мектептермен бірлесіп конференция ашып онлайн жаңағы қандай алдын алу шаралары өрт қауіпсіздік туралы балалардың терезеден құлап түспеуін түсіндіру жұмыстары онлайн түрде өткізіледі. Осындай шара жүргізген нәтижесі ол жаңағы осы жылы балалардың терезеден құлап түсуі 25% азайды. Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу университеті мен колледжінің білімгерлері арасында 9 құмалақтан жарыс өтті. Ұлттық өнерімізді ұлықтаған спорттық шара онлайн режимде ұйымдастырылды. Жарысқа Әлия Шансыгыров атындағы Жетісу университеті мен колледжінен 20-ға жуық студенті қатысты. Олар ер балалар және қыздар болып екі топқа бөлініп ойнады. Қашықтан ұйымдастырылған бәсекені арнайы бағдарлама бойынша төрешілер бақылап отырған. Game Center деген сайт платформасында өтіп, оқушылар белсенді қатысты. Мұғалімдер, ұстаздар арасында да, студенттер арасында да біз осындай жарыстарды үнемі өткізіп тұрамыз. Яғни біз елімізде төтенше жағдай болса да, университетімізде спорттан қол үзбеуге барынша тырысып отырмыз. Жарыстар уақытымен өтіп, қатысушылар өте белсенді. Game Center платформасы, яғни біздің оқушылар сайттарды түрлі компьютер желісін жақсы меңгеруде. Бір жағынан осы себепкер болып отыр. Жансерк Есерхан 9 құмалақтан спорт шеберіне үміткер. Ол түрлі деңгейде өткен жарыстардан жүлдесі қайтып көрмеген. Бұл жолы да мамандар сенімін ақтап, бірінші орынға ие болды. Мен 9 құмалақпен ең алғаш 2014-те бастап ойнасқам. 2014-те ең алғаш бізде Жаркент қаласында жасөспірімдер арасында облыстық чемпионат болған. Сол жарыстан бірінші орын алып, ары қарай тренерлердің көзіне түсіп, жаттықтырушылардың көзіне түсіп, ары қарай деңгейім өсіп кетті десем де болады. Қыздар арасында аяулым Шәбден жеңімпаз атанды. Жастайынан 9 құмалақ ойынын серік етіп келеді. Жарыс барысында жақсы дайындық деңгейін көрсетті. Логикалық ой жүйесін дамытады, жаңа есте сақтау қабілетін дамытады. Өте пайдалы ойындардың бірі. Бұл спорт түріне мені анам мен әкем баулыған болатын жастайымнан. Негізі бұл отбасылық ойынымыз десем де болады. Жарысты ұйымдастырушылардың айтуынша мұндай спорттық шаралар әлі де жалғасын табады. Жарқын Нұрланұлы, Абзал Нүсепов, Жетісу телеарнасы.
қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.